Жамбыл Жабаев жыр жүрегі, халық поэзиясының әйгілі тұлғасы, өлең сөздің дүлділі, танымал ақындардың бірі. Ол 1846 жылы 28 ақпанда туған. Ел аузында Жамбылдың анасы ұлдан оны шапқыншылардан қашып жүрген кезде боранды күні босанғаны айтылады. Енді шапырашты руы сол кезде мынау Хиуа хандығы, өзбектердің Хиуа хандығы білесіз. Сосын Қоқан хандығынан, сосын Ресей патшалығының жаңағы үстем таптығынан көрсеткен қиындықтарға байланысты Сарыарқаны беттеп осы Шу өзенін бойлап Жетісудың бөктерімен Хан тауы, Жамбыл тауы деген сол етекке барып орналасқан деседі тарихта. Сол кезде дүниеге ұл келеді. Сол ұлдың атын Жаба Жамбылдың атасы Жамбыл деп есімін азан шақырып қойып Жамбыл Жабаев атамыз бабамыз жүрге дүниеге келеді. Ұлт мақтанышы қазіргі Жамбыл облысы Отар станциясының солтүстік шығысында, Шу өзенінің жоғары жағында Жамбыл тауының етегінде өмірге келген. Сол себепті оған әкесі Жамбыл деп ат қойған. Жамбыл ұлы жүздің ішіндегі шапырашты елінен шыққан жапай есімді көшпенді қазақтың баласы. Шежіресін тарқатып айтсақ, атақты Екей руынан Жәрімбет, Бердіс, Өтеп, Сопақтар айда, ал Сопақтан Сәдібек, одан Ыстыбай, Ыстыбайдан жапа туады. Біздің қазақта текті жерден шыққан, негізіне жарған деген сөз бар. Ол тақыр жерге билейді өспейді ғой, тегіннен-тегін. Шәкеңнің шежіресінің бәрі көрініп тұр ғой, қазір кітаптардың барлық жерде жазылған, ол кісі өте текті әулеттен шыққан. Жәкеңнің әкесі Жапаның өзі осы қырғыз бен қазақтың арасында Кенесарының айқасы болып отқан Кенесар мен қырғыздың сол кезде үлкен ерлік көрсетіп, елді қасына жинап, бірлікке, берекеге шақырып атқа мінген кәдімгі қол бастаған батыр, шешен, қаһарман болды деген сөз бар. Әкесі Жапа деген кісі мысалға өте сондай мінезді ел басқармаса да ауылда сөз өтетін денелі ат үстінде әбжел найзагер мысалға жауға бір төтеп беретін сондай бір үлкен кісі болған деседі. Досына мейірбан, адалдыққа жақын, өте қатал болған деп тарихта солай көбінесе белгіленеді. Оның енді анасы Ұлдан Орынбет қызы, Жаныс деген елдің қызы, Жаныс деген елдің қызы. Ұлдан ана көп сөйлемейтін, бір айтса тесіп айтатын, бір айтса шындықты айтатын, тауып айтатын, турашыл сондай шешен кісі болған. 10 жасынан бастап Жамбыл қолына домбыра алып өлең шығара бастаған. Бұл туралы ақын өзінің менің өмірім деген естелігінде: менің ағам әкемнің інісі белгілі домбырашы еді. Мен домбыра тыңдауға әуес болдым. 12 жасында одан домбыраны үйрендім. Домбыра қолыма тигенде бүкіл жан жем елжірегендей болатын еді. Менің қой баққым келмеді. Домбыра тартып ән салу мені қатты қызықтырды. Табиғат маған күшті де жуан дауыс берді. Мен далада ән шырқағанда дауысым бүкіл даланы күңіреткендей сезінетін едім. 14 жасында әкемнен қол үзіп, өзімше күн көруге мықтап бел байладым деген. Бала Жамбыл өзінің келі домбырасын қолына алып, бала кезінен өзінің өлеңдерін, жырларын, өзінің құрдастарының арасында өлең жырларын айта бастайды. 17-18 жасынан бастап ақындық айтыстарға қатыса бастайды. Ел арасында, халық арасына таныла бастайды. Жалғыз біздің осы Қазақ елінде ғана емес, Қазақ жерінде емес, сонымен қатар Қырғыз еліне даңқы шығып, даңқы шыға бастайтын уақыты. Жамбылдың өскен ортасы өнердің қайнаған ордасы болды. Сол кезде Жетісу өңірін ән мен күйге бөлеген талай саңлақтар туды. Мысалы, Албанда Құлманбет, Ыстыдан шыққан Қуандық, Қораластан Қожантай, Жалайыр Досмағанбет, Тілеуғабылдан әмір ақындар бар. Ал Жамбылдың өз елі Екейдің өзінен ақындар көп шыққан.
ел аузында шыбылшал айтты дейтін. Егейде 50 бақса 80 ақын жаратып мінедекен ерттеп атын. Қобызы домбырасы үнін қосып гөлейді. Жыңқаққандай кешке жақын деген шақпа сөздер бұл рудың ақындар ер екенін көрсететіндей. Әкесі Жамбылға жас кезінде қатан талап қойған. Егейдің ішінде 50 бақсы 80 ақын деген сөз бар. Сен 81-ші ақын болма. Одан да ақынның түбі қайыршылық, бақсының түбі жын. Жын қуып кеткенше мал бақ деп осындай үкім қойған. Бірақ бала дарынды Жамбыл ол үкімге мойынсынбай, өзінің талантты дарынын ары қарай жалғастыра берген. Осы ысты руының атақты бөлтірік шешенінен бата алған. Жамбыл бала кезінен шежірешілердің ру мен тайпалардың шығу тегі, өткен заманның көрнекті тұлғалары туралы әңгімелерді қанығып өскен. Ол атақты ақын Сүйінбайдың төл шәкірті болды. Көп жылдар бойы ұстазымен бірге жүріп, оның айтысын тыңдап ақындық шеберліктің тәжірибесін үйренді. Жамбылдың өмірінде терең із қалдырған маңызды оқиға Шөжеме Шашубай ақындармен кездесуі болды. Ол Шашубайдан арқа ақындарының әндерін, Асан Қайғы туралы көптеген аңыздарды естіген. Мұхтар Әуезовтің де айтысының нақ өнері дамыған кез Жамбыл Жабаевтың кезінде бұл кісі де өзі солай айтып кеткен. Сол 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың ортасы аралығындағы айтыстың дамыған, ең дамыған кезі осы Жамбыл Жабаевпен байланыстырады ол кісі. Сондықтан енді оның бәрі бекер емес, өнер бесігінде тербеліп өскен Жамбылдың ақындық дарыны, мысалы бала кезінен өлең шығарып, бала кезінен мысалға ол кісі жазып, болмаса оқып білмесе де, соншама қасиетті өнерді санасына да сыйдыру, бұл Алланың берген үлкен құдіретті қасиетті сыйы деп білеміз. Қазақ әдебиетінің майталманы, биік шыны Мұхтар Әуезовтің сөзі бар. Ақыл мен ойдың алғыры Жамбыл десе, Сәкен Сейфуллин Жамбыл жырлары теңіз түбінде шашылып жатқан маржандай дейді. Ал мынау мемлекет және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловтың да бір тамаша сөзі бар. Жамбыл әрқашанда әділдікті, шындықты айта білді. Сол үшін халқы оны жақсы көрді дейді. Енді қазіргі таңда Жамбыл туралы әртүрлі қоғамда пікірлер айтылып жатыр. Біреулер айтады, күн көсемі Ленинді, Сталинді, кеңес дәуіріндегі жаңағы тұлғаларды, басшыларды мақтады дейді. Ол бекер. Өйткені Жамбылдың әрқашанда барлық жырларынан, өлеңдерінен аңғарып отырсақ, Жамбыл атамыз тек әділдікті, адалдықты жырлап келген. Қазақстанның халық жазушысы Әбіш Кекілбаев ғасырға жуық ұзақ ғұмырында ол екі дәуірдің көптеген әлеуметтік дүмпулердің куәсі болды. Өмірдің ауыртпалығы мен тіршілік қуаныштарын да біргісідей бастан кешірді. Кедеймін деп мойған жоқ, болдым толдым деп тасыған жоқ. Жағымпаздық пен өтіріктің құнын жақсы білген Жамбыл ешқашан байлыққа да бас иіп көрген емес. Ол өзінің көп достары мен туыстарының қазасын көрді. Кешегі соғыс қасіреті жүрегін тілгіледі деп жазған. Жамбыл атамыз қартайған кезінде қасындағы төңірегіндегілеріне мынандай аманат айтады. Дүниеде барлық не тапсам да өзімнің тіліммен таптым жинаған дүниенің бәрін. Бірақ мынандай екі ақ жерде бір кішкене қателік істеп қойып ем, соған хақысына мынаған бір қойымды бер, мынаған бір жылқымды бер деп балаларына сол болған оқиғаны түгел тәптіштеп айтып береді. Дүниені адал жолмен табу керек, кісінің хақын жемеу деген секілді дүниелердің бәрін осы Жамбылдың ісінен, тірлігінен, төңірегінен табуға болады. Әдебиет сыншысы Соболев осы Алматы қаласына келіп, Мұхтар Әуезовке жолығып, маған Жамбыл Жабаевты көрсетіңіз, сол кісімен танысайын деп келген уақытта, ол кезде 95 жасындағы Жамбыл Жабаевтың алдына келіп, Соболев келіп, сол кісімен танысады. Соболев Жамбыл Жабаевқа 20-шы ғасырдың Гомері деп баға берген. Ағынның соғыс жылдары отан қорғау тағырыбына арнап жазған өлеңдерінің жалпы саны 3000 жолдан асады. Әсіресе Ленинградты көренім, Москваға, майданға қатысты өлеңдері бар. Жамбыл ақын тарихты жырлап қана қоймай, өз заманында өмір мен өлім арпалысына түскен жауынгерлерге отты жырлар арқылы жігер беруге тырысқан.
қазіргі қоғамда жамбыл атамыз туралы әртүрлі алуан пікірлер қалыптасып отыр. Біреулер айтады, күн көсемін, кеңес үкіметін мадақтады, мақтады деп. Ол бекер, жамбылдың өзінің әулиелік қасиеті де ерекше болған. Мәселен, мынау жамбылдың туған туыстарының ішінен бір кісі жоғары кеңестік жауапты қызметтерге көтеріліп, уәкіл болып 1928 жыл қазақ байларын тәркілеу жұмыстарында, науқандарында белсенділік танытқан кезде Жамбыл Жабаев атамыз айтады. Шырағым тауға қарай домаладың, байларды кәмпескелеп тонап алдың, байларды кәмпескелеп тонай берсең, кедейдің жеп қаласың жомалағын дейді. Қарап отырсақ, Жамбыл атамыздың айтқаны дәл келді. Кәмпескеді 28 жыл бүкіл қазақ байларын тонады. Артынан байларың бар, кедейлерің бар, 30-30 жыл аштыққа ұшырады. Неше түрлі нәрсе жеп кетті мысалы. Осының бәрі Жамбылдың жаңағы көрегендігі, әулиелігі, ақындығы, шыншылдығының сипаты. Кеңес өкіметі орнаған кезде Жәкеңнің жасы 70-тің ар жақ бер жағында болатын негізінен. Ал енді шындығында шығармашылық адамы 70 жасқа дейін береді ғой негізгі жасайтын өнімді дүниелерді. Біздің Жамбылдың ақынның Құлманбетпен, я болмаса қырғыз ақындармен айтыстардың бәрін алып қарайтын болсаң, ол жерде қазақтың ішіне шыққан байлар, малы, ауыл шаруашылығы, достығы, барлығы толық қамтылады. Керек десеңіз, оның ұзақ дастандары, Сұраншы батыр, Саурық батыр, Көрұғылы, бұлардың бәрі 70 жасына дейін жырланып қойған, айтылып қойған болатын. Енді біз осы уақытта егеменді Қазақстан уақытында сол бізге кеңес дәуірі жасап берген Жамбыл танып келеатырмыз әлі. Одан әлі сол шеңберден, сол идеологиядан әлі ары қарай секіріп шыққан жоқпыз. Жыралы Жамбылды біздер әдетте тек ақын, айтыскер, жыр дүлдүлі деп айтып жатамыз. Филолог ғалым Жұмабай Шаштайұлы Жамбылдың тағы бір қырын біздерге атап өткен еді. Жамбылды тек ақын ғана емес, оны дипломат ақын деп атаған жөн шығар деген. Оның бірден бір себебі мына Кенесары ханның ұлы Садық Сұлтан Жетісуға келгенде елдің барлығы жаңағы осы Кенесарының дүниесін Қырғыздан барып алып қайту керек деген сөз қозғайды. Әрине, ел мәселе көтергеннен кейін бұл жерде Қазақтың соңғы ханының ұрпағы бұл сөзді жай қалдыра алмайды. Сол кезде қырғыздар біраз сескенеді. Екі ел арасында тағы да бір оның бірлігіне ынтымағына секем түсетін болдау дегендей үркіп қорқатын сәттер болады. Дегенмен Садық Сұлтанды қырғыз еліне Жамбыл бабамыз ертіп келе жатыр дегенді естігенде олардың көңілі орнына түскендей болады. Және де сол кездегі сөзді бастап Жамбыл бабамыз екі елдің арасындағы ынтымақты бұзбай Садық Сұлтанмен қырғыз елін табыстыра отырып Садық Сұлтанға хан кененің ер тоқымын және қаруын алып кетуіне мүмкіндік береді. Сөйтіп елімізге Кенесарының сол мұралары жеткен екен. Қазақстанның халық жазушысы Ғабит Мүсірепов Жамбыл дүниеге екі рет келді. 9 ай 9 күнде ана құрсағынан, 90 жасқа келгенде заман құрсағынан туды дейді. Жамбыл Жабаев 95 жасында бұл кісіге 5 хатшы тағайындайды. Есте сақтау қабілеті күшті болған соншалықты ол кісінің аузынан осы 5 хатшы өлең жырларын жазып отырған, қағаз бетіне түсіріп отырған және аудармашылары болған ол кісінің. Арғы бергі тарихта біздің қазақта 134 тілге аударылған Жамбылдан басқа ақынды естіп те білген емеспін. Кезінде Мұхтар Әуезов ағамыз Индияға ма сапарына барған кезінде сол халықпен кездесіп отырған кезде қазіргідегідей интернет желі дамымаған халық көп дүниеден хабарсыз ғой. Қазақ қандай халық, қай жерде тұрады деп сұраған екен Мұхтар атамыздан. Сонда Мұхтар атамыз Мұхтар басымен мен Жамбылдың елінемін, Жамбыл Жабаевпын деген кезде халық таныған екен. Сонда бүкіл бір ұлтты бір Жамбыл атынан танып тұр ғой. Және шетелдерде көшелер беріліп, ескерткіштер соғылып жатқан біздің осы Жамбыл атамыз екі дүниенің көзін көрген. Жамбылдың шығармаларын орыс тіліне Кузнецов,
Снегиндер аударған болса, Ұйғыр, Қытай, Татар тілдеріне Қадыр Хасенов аударған. Жамбыл Жабаев үнемі халықтың қамқорында жүрген. Оның жеке дәрігері, медбикесі, аспазы, көлік жүргізушісі болған. Сондай-ақ кітаптары да дер кезінде басылып тұрған. Олардың көбінің түп нұсқалары ел ішінде сақталған. Соның ең ерте сақталған кітабы 39-шы жылғы мына Қоңыр мұқабадағы Сұраншы батыр деп аталады. Яғни 39-шы жылы шыққан кітаптың ерекшелігі бұл жердегі өлең жырлардың барлығы сол кезеңдегі латын қарпімен жазылған, сонысымен де құнды деп айта аламыз. Әрине, совет үкіметі сол кезеңдегі биліктің үстемдігін ескере отырып, кітапты бірінші бетін жаңағы билікке арнаған жырлармен емес, Сұраншы батырға арнаған дастанымен бастау сол кездің бір өзінше ерлігі деп айта аламыз. Қазіргі әдебиет сыншылары Жамбылдың өлеңіне басқа қырынан да келіп жатыр. Мысалға, Ленинге арналған атақты өлең бар ғой, күнсіздерге күн болған. Сол өлеңнің ішінде мынандай жолдар бар. Білмегенді білгізген, мінбегенді мінгізген, демегенді дегізген, жемегенді жегізген деп. Осы төрт жолдың өзін қазіргі әдеби сыншылар айтып жатыр. Демегенді дегізгеннің деген жолдың ішінде 37-ші жылғы сұрапыл оқиғалар, репрессия, жемегенді жегізген дегеннің ішінде де үлкен саясат бар екенін, ол айта алмайтын сөз сол заманның өзінде ол шеберлікпен айтқызып қойған. Жамбыл адамыз үш рет кезекпен үйленген. Бірінші бәйбішесі Момын деген кісі қайтыс болғаннан кейін Талғайрат есімді кісіге үйленіп, ол дүниеден озған соң Қанымжан атты кісімен бас қосады. Осы үш қосағынан 10 бала сүйген, 2 қыз, 8 ұл. Екі ұлы майдан даласында қаза тапқан. Ал қазір сол балаларынан 100-ден астам ұрпағы бар. Олардың ішінде атаның жолын қуып, сөз ұстаған атақты ақындар да шыққан. Біз өзіміз кеше ғана айтыс өнерін атсалысып жүрген кезде, біздің жолбасшымыз да, батагөйіміз де, атамыз да Жамбылып Әлімқұл атамыз болды. Кешеге дейін өмір сүрді, өздеріңіз білесіздер. Талай өсиетін тыңдадық. Жамбыл атамыз жайлы талай естеліктер, талай ескертпелер естідік жастарға. Одан кейін Жамбыл атамыздың артында қалған шәкірттері, ізбасарлары, Есенқұл Жақыпбековтерді айтуға болады. Ермек Жұматаевтарды айтуға болады. Тура Жамбылдың салған сүрлеуі, мақамын жалғастырушы үлкен ақындар. Жамбылдың ұлы Алғадай елін қорғап жүріп жат жерде оққа ұшқан болатын. Ұлының қазасынан кейін Жамбылдың Алғадайды жоқтауы деген өлеңі шықты. Кей дерекке сәйкес Алғадайдан ұрпақ тарап, бүгінде бүтін бір отбасы болып отыр. Ал Жамбыл атамыздың өзі 1945 жылы 22 маусымда 99 жасында қайтыс болған. Өзінің өтініші бойынша үйінің артындағы алма бағында жерленген. Отты өлеңдермен ел есінде мәңгі қалған ақынның есімі қазір ұлықталып, оның атына мектеп, көше, аудан аттары беріліп жатыр. Бірақ ақынның өзі оны мақтаныш санамаған. Оған мына бір естелік дәлел. Атақты композитор Кенен Әзірбаев атамыздың бір тамаша естелігі бар. 1936 жылы Мәскеуде қазақ өнері мен әдебиетінің 10 күндігінде дейді, Сәкен Сейфуллин мен Жамбыл Жабаев атамыз үлкен лениндік сыйлыққа ие болған. Содан 10 күндік аяқтау белге келген кезде жоғары жақтың үкімімен Әулиеата қаласын Жамбыл Жабаевтың атына өзгерту туралы жарлық шықты дейді. Осы жарлықты естіртуге Жамбыл ақсақалының ауылына келдік дейді үйіне. Жамбыл бізді онша жақтырмады дейді. Содан біз осындай сізді құттықтауға келдік деп жаңа бір топ жазушысы бар, ақындары бар құттықтаған болады. Сонда Жамбыл айтады, бұлар нес, менің атымды Әулиеатадан асырып жібергені қай сасқандары деп жаңа жақтырмайды. Енді болар іс болды деген кезде Жамбыл атамыз жаңағы кешір мені Алла, Әулиеатадан менің атымды асырып жіберді, кешір деп жылап, еңкілдеп жылаған көрінеді. Халқымыздың сөз өнерінің құдіретін күллі әлемге танытқан тұлғаның атын кейін өзге ұлттарда өз баласына қоя бастады. Мысалы, Грузияға Шота Руставелидің «Жолбарыс терісін жамылған батыр» атты поэмасының 750 жылдығына барғанда Шота Руставелидің отбасында кішкентай сәби дүниеге келген. Оның есімін ата-анасы
Жамбыл деп атапты. Бұл да болса, ғасырға жуық өмір сүрген үлкен жүрегесінің адамзат үшін қаншалықты қадірлі болғанын көрсетсе керек.